Солтүстік қазақстандық энергетиктер электр желілері мен тоқ көздерін тарату қондырғыларын жаңартуға 1,5 миллиард теңгеден астам қаржы жұмсаған. Бұл қаражат аталмыш компанияның 2012-2013 жылдарға арналған жаңғырту бағдарламасы шеңберінде бөлініпті. Қомақты сомаға нендей істер тындырылды? Ол тілшілер мен қоғам өкілдері үшін арнайы ұйымдастырылған пресс-тур барысында таныстырылды. Электр тарату компаниясының инвестициялық бағдарламасы 2 жылға созылған осы аралықта қондырғыларды жаңғыртуға жұмсалған қаражат 1 миллиард 604 миллион теңге. Баспасөз туры барысында атқарған жұмыстарын энергетиктер сөзбен емес іс жүзінде дәлелдеді. Солардың бірі Бескөл ауылындағы жоғары кернеулі мына трансформатор. Елді мекенде олардың саны 4. Бұдан бөлек компания өкілдері тозығы жеткен 18 шақырымдық электр желілерін жаңа қалмастырыпты. Для потребителей это повышение качества электроснабжения. Бұл қондырғылар тұтынушыларды сапалы әрі үздіксіз қуат көзімен қамтамасыз етуге мүмкіндік береді. Сонымен қатар біз жаңғырту бағдарламасы шеңберінде әріге тоқ жеткізетін сымдарды да жаңасына алмастырдық. Бұл атқарылған жұмыстардың бір парасы ең негізгісі пайдаланылған электр қуатын автоматты түрде есептейтін жүйенің орнатылуы дейді мамандар. Ол онлайн түрде тоқтың жұмсалуын қадағалап отыруға мүмкіндік беретін көрінеді. Бүгінде жаңа жүйеге Бескөл ауылы бойынша 808 абонент қосылған. Қала бойынша олардың саны 1369 болса, 222-сі жұмысшы кентінде тұрады. Шеткері аудан тұрғындарына тоқ көзі мына трансформатордан таратылады. Это КТПН номер 228. Панфилов пен Павелянский көшелерінің қиылысындағы мына трансформаторды жаңадан орнаттық. Себебі көктем уақытында бұл маңды су басып, оның деңгейі құрылғының электр қуатын тарату деңгейіне дейін жетті. Ал заманауи құрылғы болса, ескісінен әлдеқайда биік, әрі тұтынушыларды сапалы тоқпен қамтамасыз етуге жол ашып отыр. Пресс-турға қатысушылар өз кезегінде мамандарға көкелеріндегі сауалдарын қойып, тұшымды жауаптар алды. Ал аталмыш компания мен қоғам өкілдерінен құрылған жұмыс тобының міндеті жаңғыртуға бағытталған ақшаның тиімді пайдаланылғанын қадағалау болып табылады. Надежная работа этого субъекта имеет. Қазіргі күні біз инвестициялық бағдарламаға бөлінген қаржының әр тиынына дейін орынды жұмсалуын қадағалауды мықтап қолға алдық. Ал осы секілді пресс-турлар атқарылып жатқан жұмыстарды әр тұтынушыға жеткізуге мол мүмкіндік береді. Жаңғырту шараларын жүргізудегі басты мақсат халықты сапалы электр қуатымен қамтамасыз ету болып табылады. Қазіргі күні энергетиктер жұмыс сапасын одан әрі арттыру тұрғысында 2014-2015 жылдарға арналған инвестициялық жобаларды жүзеге асыру кіріскен. Оған бағытталған қаражат 2 миллиард 150 миллион теңгені құрайды. Самат Исмағи, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна.